Не болды, мама? Төбеміз тесіп бара жатырсыз ғой. Носки бермеңдерші маған, сосын орамал бермеңдерші. Құдалықтан уже мына жерінде тұр орамал. Гүл әкелмеңдер вообще. Не айтып жатырсыз, мама? Вообще түсінбедім сізді. Ертең 8 март емес қой, ертең 29 декабрь. Сендер білесіңдер ма өзі күнді? Сендер топас, күнді де білмейсіңдер ғой. Ертең понедельник па, не екенін де білмейсіңдер ғой. Понедельник, 8 март мереке болады. Сол кезде берсеңдерші. Ана Баян Есентаева бетіне әлдеқандай қылып жауып жүр ғой джемманы. Біз Баян Есентаевадан бір жеріміз кем ба? Әперіңдер. Нокия кірпішпен жүрміз ғой, бір телефон әперіңдер ең болмаса. Ой, мама, мен сонымен айналысып жатырмын ғой қазір. Ана Арсағеке алдараспан бар ғой, 13 телефон ойнатып жатыр, мынадан джем ойнатып жатыр ғой. Оны сізге былайынша алып беремін ғой. Қазір сонымен занятмын ғой қазір, азаннан кешке дейін. Болды ғой, ұтып аламыз. Gimme, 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 gimme. Gimme, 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 gimme.